Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 92-ші сынып, 6-шы сынып математика атамұра баспасы. Есептеңдер делінген, есептеп көрейік. Біріншісі, минус 8-ге қосу керек 5,6-ны. Таңбалары әр түрлі сандарды қосу ережесін пайдаланамыз. Модуль үлкен саны, модуль кіші санды азайтып, модуль үлкен таңбасын қоямыз. Минус 8-дің модуль үлкен, демек минус болады таңбасы. Және 8-ден 5,6-ны азайтамыз. Тең болады минус 8-ден 5,6-ны азайтсақ 2,4 болады. Келесі екіншісі минус 9 қосу 4,3. Мұнда да минус 9 модуль үлкен, сондықтан минус сан шығады. 9-дан және 4,3-ті азайтамыз. Тең болады минус 4,7. Келесі екіншісінде минус 0,8-ге 3-ті қосу керек. Бұл жерде бізде 3-тің модулі үлкен, сондықтан 10 сан шығады, плюс таңбасын қоямыз. 3-тің модулінен минус 0,8-дің модулін азайтамыз. Демек, минус 0,8. Модулдан бізде 10 сан шығады. Және азайтсақ, 3-тен 0,8-ді 2,2 болады. Және плюс таңбасын жазбай қойсақ та болады. Келесі минус 0,4 қосылған 2 тең болады. Мұнда да плюс 2-нің модулі үлкен, демек 10 сан шығады. 2-ден 0,4-ті азайтамыз. 1,6 болады демек. Келесі үшіншісі 1,5-тен 2-ні азайтуымыз керек. Бұл жерде минус 2-нің модулі үлкен, демек теріс сан шығады. Минус 2-нің модулінен 1,5-тің модулін азайтамыз. Тең минус 0,5 болады. Төртіншісінде минус 5-ке қосамыз 4,9-ды. Мұнда да минус 5-тің модулі үлкен, демек 5-тен азайтамыз 4,9-ды. Минус 0,1 болады. Және минус 7-ге қосамыз 6,3-ті. Бұл жерде де минус 7-тің модулі үлкен, демек минус болады. 7-тен азайтамыз 6,3-ті. Минус 0,7 болады. Қалған есептерді осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.